Ал Дагыстан Республикасында бәзбіреулер атыс ашып, бір адам көз жұмды, тағы 11 кісі жараланған. Жайсыз оқиға Дербент қаласында болған. Жапа шеккендердің барлығы шахардағы көне қамалда көруге келген қонақтар. Атыс ашқан қаскөйлер оқиға орнынан ізін суытып үлгеріпті. Қазір оларды іздестіру шаралар жүргізіп жатыр. Дагыстан Республикасының басшысы Рамазан Адбулатипов бұл шабуыл содырлардың ісі болуы мүмкін деп топшылап отыр.